Осы аптада әлем елдері Қазақстанға көз тікті. Астанада Шанхай ынтымақтастық ұйымының кезекті саммиті өтті. Осы жиында 25 құжатқа қол қойылды, оның ішінде Астана декларациясы мен мемлекеттер басшыларының 3 бірдей мәлімдемесі бар. Құжаттар жақандағы тұрақтылық, бейбітшілік, ұйымның даму стратегиясы, экология және ақпараттық қауіпсіздік сияқты өзекті мәселелерді қамтиды. Халықаралық ұйымға Беларусь Республикасы қосылып, ұйымға мүше елдердің саны 10-ға жетті. Дүниежүзілік банктің мәліметі бойынша былтыр әлемдік жалпы ішкі өнімнің 24% Шанхай ынтымақтастық ұйымындағы елдерге тиесілі болды. Яғни 25 триллион долларға жуықтаған. Қазақстанның дәл осы халықаралық ұйымдағы мемлекеттермен тауар айналымы 66 миллиард долларға жетті. Бұл 5 жыл бұрынғы көрсеткіштен 56% артық. Осы аптада Астанада мейман аяғы үзілмеді. Барлығы ұйымның да ұйымы бар десе де Қазақ елі үшін бәсі жоғары мәртебесі биік Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммитіне ат басын бұрғандар. Премьер-министр Олжас Бектенов сағат сайын ұшып келген мәртебелі меймандарды халықаралық әуежай мен басты резиденция арасында күтуден қол тимеді. Шанхай ынтымақтастық ұйымы саммитіне келген мемлекет басшыларын Қасым Жомарт Тоқаев алдымен жеке-жеке қарсы алды. Отырыс басталарда делегация басшылары Белоруссияны ұйымға қабылдау және оған Шанхай ынтымақтастық ұйымға мүше мемлекет мәртебесін беру туралы шешімге қол қойды. Осылайша 30 жылға жетер-жетпес уақыт ішінде бастапқыда бестік болып құрылған ұйым еңселі ондыққа айналды. Система международных отношений. Бірлескен күш-жігер шанхайлық рухты нығайту және Шанхай қағидаттарын ілгерілету арқылы біз Шанхай ынтымақтастық ұйымын ең беделді халықаралық құрылымдардың бірін айналдырдық. Бүгін Астанада өтетін саммитте ұйымымызды одан әрі кеңейту туралы маңызды шешім қабылданды. Осыған байланысты Беларусь Шанхай ынтымақтастық ұйымына толыққанды мүшелікке өту үшін қажетті рәсімдерді аяқтады. Ұйымның құрамына кіретін ондықтан бөлек 3 бақылаушы мен 14 диалог жөніндегі серіктесі бар бүгінде. Осылайша әлем халқының 45% қамтып отыр, бүкіл әлемнің сауда-саттығының 15% осы саяси бірлестіктің еншісінде. Ұстараның жүзінде қылпылдап тұрғанына заманда көршілердің тату болуы ауадай қажет. Сондықтан сарапшылар ұйым стратегиясы Қазақстанның ұстанымымен тұспа-тұс келеді деп отыр. Жалпы саммит еліміздің экономикасына, одан әрмен қарай дамуына үлкен септігін тигізеді. Жалпы саммиттің тағы да бір ерекшелігін атап өтетін болсақ, ол әлем елдерінің жалпы тұрақтылыққа, диалогқа, ортақ мәселелерге шешімдер табуына бейжай қарамайтындығының бірден бір белгісі. Қазақстан бас аяғы 4 рет ұйымға төрағалық еткен. Соңғы үшеуінде бас қаламыз Астана меймандарды күтіп алған. Еліміз ұйымға төрағалық еткен, осы тұста түрлі деңгейде 150-ге жуық іс-шара өткен. Көбінде цифрлық даму, туризм, энергетика, бизнес салаларында форумдар және жастар кеңесі ұйымдастырылған. Ұйымның шарттық базасы 60 жаңа құжатпен толықтырылды. Атап айтқанда, есірткіге қарсы стратегия, экономикалық ынтымақтастық стратегиясын іске асыру жоспары, қоршаған ортаны қорғау саласындағы келісім, энергетикалық ынтымақтастықты дамыту стратегиясы және басқа да құжаттар. Шанхай ынтымақтастық ұйымының серіктестері саналатын халықаралық ұйымдардың қатары көбейді. Инвестициялар жөніндегі арнайы жұмыс тобының қызметі қайта жанданды. Ұлттық валютамен есеп айырысуға көшу үдерісі қарқынды дами бастады. Мемлекет басшысының айтуынша Шанхай ынтымақтастық ұйымы бүкіл Еуразия құрлығындағы бейбітшілік пен қауіпсіздікті қамтамасыз етуге кепіл болатындай айрықша мүмкіндіктерге ие. Сондықтан президент әскери саладағы сенім шаралары туралы келісімді әзірлеп қабылдайтын уақыт келгенін айтты. Бұл ретте үш сылым күшпен күрес мәселесі әрдайым жіті назарда болуға тиіс. Айта кетейік, жиында киберқауіпсіздік мәселесі де шет қалмады. Қазіргі күрделі ахуал негізінен халықаралық қатынастар жүйесіндегі дағдарыс салдары. Осы ретте халықаралық құқықтың кемшін тұстарын түзеп, геосаяси тұрғыдан жікке бөлінуге жол бермеу мақсатымен түптеп келгенде жаһандық ауқымдағы бейбітшілік пен қауіпсіздікті нығайту үшін Шанхай ынтымақтастық ұйымы өзінің тұрақтандырушы және жасампаздық рөлін күшейту қажет. Шанхай ынтымақтастық ұйымы қарастыратын мәселелердің ауқымы аймақтықтан жаһандық мәселелерге ойысып жатыр. Ал бұл бірлестік деңгейін одан әрі арттыра түседі дейді сарапшылар. Ал енді бұл жерде маңызды ортақ көзқарас қалыптасты, қорытынды құжаттарға қол қойылды. Енді алдағы уақыт енді әр мемлекеттің өзінің ішкі органдарына жол ашылды деген сөз ортақ бір жылымдыққа қарсы күресуге.
президент ұйымға мүше мемлекеттер арасында сауда-экономикалық ынтымақтастық қарқынды дамып келе жатқанына тоқталды. Сондай-ақ мәдени гуманитарлық байланыстарды нығайтуға ерекше назар аударыла бастаған. Қазір Шанхай ынтымақтастық ұйымы елдерінің рухани киелі орындары және Шанхай ынтымақтастық ұйымы Жібек жолы бірінші халықаралық музыка фестивалі сынды маңызды жобалар іске қосылды, деді мемлекет басшысы. Ал Алматы қаласы ұйымның мәдени және туристік астанасына айналғанын атап өтті. Президент сауда-экономикалық байланыстарды кеңейту ынтымақтастықтың тағы бір маңызды бағыт екеніне назар аударды. Әлемдік экономикада жағымсыз үрдістер белең ала бастады. Дүниежүзілік банктің мәліметі бойынша, биыл жаһандық экономиканың өсім қарқыны бәсеңдейді. Әлем экономикасының өсіміне серпін беретін жаңа бағыт және мүлде басқа даму парадигмасы қажет екені анық. Сондықтан біздің ойымызша, сауда-экономикалық кооперацияны кеңейту, капитал мен технологияның еркін қозғалысына жағдай жасау, климаттың сын-қатерлерімен күресу Шанхай ұйымының маңызды міндеттері. Мемлекет басшысы тиімді дәліздер мен сенімді тасымал тізбектерін құру арқылы көлік байланыстарын нығайтуды ынтымақтастықтың келесі бағыт ретінде атады. Біз Қытайдың бір белдеу бір жол мега жобасын, Транскаспий халықаралық көлік бағдарын және солтүстік, оңтүстік, Орталық Азия, Оңтүстік Азия бағыттары бойынша трансеуразиялық дәлізді одан әрі бірлесе дамытуға баса мән береміз. Бұл жоспарларды жүзеге асыру үшін Шанхай ынтымақтастық ұйымы аясында стратегиялық порттар мен логистикалық орталықтардың серіктестік желісін құру жөнінде нақты шаралар қабылдау маңызды. Сондай алғаш рет Шанхай ынтымақтастығы ұйымы плюс форматында кездесу өтті. Бұл сәйкестік емес, ортақ ерік жігердің жемісі. Жиында мемлекет басшысы сауда-экономикалық байланыстарды нығайтуға айрықша мән берген жөндеді. Себебі санкциялық даулар жаһандық экономикаға айтарлықтай зиян келтіріп отыр. Мұндай жағдайда бізге оң динамиканы сақтауға және әлеуетімізді арттыруға бағытталған сауда-экономикалық ықпалдастықтың неғұрлым икемді стратегиясын құру қажет. Ресей президенті Владимир Путин Шанхай ынтымақтастығы ұйымы мүше елдерінің басшыларына жеке төлем және есеп айырысу механизмін құру туралы ұсыныс білдірді. Путиннің сөзінше 2023 жылы Шанхай ынтымақтастығы ұйымға мүше елдердің жалпы ішкі өнімнің орташа өсімі 5% асты, өнеркәсіп өндірісі 4,5%, ал инфляция деңгейі небәрі 2,4% болған. Ресей басшысы Шанхай ынтымақтастығы ұйымының мемлекеттері өзара есеп айырысуда ұлттық валюталарды пайдалануда ұлғайтып жатқанына тоқталды. Неотъемлемого права каждого государства выбирать собственную модель развития. Мысалы, Ресейдің ұйым мүшелерімен жүргізген коммерциялық операцияларындағы үлесі биылдың алғашқы 4 айында 92%-дан асты. Ресейдің Шанхай ынтымақтастық ұйымында өзінің төлем есеп айырысу тетігін құрумен айналысу туралы ұсынысын еске салам. Ал Александр Лукашенко Шанхай ынтымақтастық ұйымының ұжымдық қаржы институтын құруды ұсынды. Ол күн тәртібін қаржыдан бастау керек деді. Мы видим, как с каждым годом бәріміз алыппыз, ұлымыз дейміз. Я, біз шынменде ұлымыз. Біздің халқымыздың үлесі шамамен 40%. Жалпы ішкі өнімнің 1/3 бізде. Ал доллардың алдында бәріміздің тіземіз дірілдейді. Осы долларға барынша асырақ тәуелді болу үшін белгілі бір қадам жасайық. Қасым Жомарт Тоқаевта Азия құрлығының қазіргі дамуы көп жағдайда Шанхай ынтымақтастығының ұжыммен байланысты екенін айтты. Ол осы тұста Қытайдың Шанхай ынтымақтастығы ұйымы елдеріне өз нарығын кеңірек ашу ниетін құптады. Шанхайская организация сотрудничества. Азиядағы жаңа тарихи экономикалық өсім көп жағдайда Шанхай ынтымақтастық ұйымының арқасында болып жатқанын, бүкіл жаһандық экономиканы тұрақтандырушы фактор болып отырғанын айтқым келеді. Қазақстан Қытайдың Шанхай ынтымақтастық ұйымы елдеріне өзінің ауқымды нарығына кеңірек жол ашып, тауар айналымын 3 триллион долларға дейін жеткізу ниетін құптайды. Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысы Антонио Гутерриш болса, екінші экзистенциалды қауіп цифрлық технологиялар деп топшылады. Ол жасанды интеллект күштер теңсіздігін ушықтырып, байлықтың шоғырлануын арттырып, адам құқын бұзат деп бағалады. Сондықтан жасанды интеллектінің адам өміріндегі рөлін зерттеу қуатты елдердің ғана шаруасы болмау керек, деді. Your Excellency President Tokayev. Үкіметтерге шұғыл түрде технологиялық компаниялармен, академиялық ортамен және азаматтық қоғаммен жұмыс істеп жасанды зейін тәуекелдерін басқару, оның зиянын бәсеңдету жүйесін шұғыл түрде біріздендіру қажет. Бұл тек бай елдердің ғана басым мақсаты болмауы керек. Аталған мәселе барша елдердің қатысуын талап етеді. Біріккен ұлттар ұйымы осының бәрін жүзеге асыру үшін алаң ұсынуға дайын. Өз кезегінде Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин Шанхай ынтымақтастық ұйымы аясында цифрлық білім қауымдастығын құру керек деген ұсыныс білдірді. Біз Бейдоу навигациялық жүйесінің қолданысын кеңейтіп, халықаралық ай станциясын құру жобасына қатысуды құптаймыз. Цифрлық білім беру саласында Шанхай ынтымақтастық ұйымы қауымдастығын құрудың, соның аясында цифрлық технология мамандарын дайындау үшін алдағы 3 жылда 1000-нан кем түспейтін квота бөлуді ұсынамыз. Ал Өзбекстан президенті Шавкат Мирзияев Шанхай ынтымақтастық ұйымы гуманитарлық бастамалары мен бағдарламаларының бірыңғай банкін құруды ұсынды.
уважаемые участники встречи. Біз бірлесе отырып, мәдени, білім, жастар мен туристік алысбер салаларындағы бағдарламаларды жүзеге асыру арқылы ұйымды бұдан да жасампаз ететінімізге сенімдімін. Осы мақсатта біз барлық мүдделі тарапты жұмылдыр отырып, осы бағыттардағы жобаларды жүйелеуге және бірлесіп жүзеге асыруға мүмкіндік беретін Шанхай ынтымақтастық ұйымының бірыңғай гуманитарлық бастамалар және бағдарламалар банкін әзірлеуді ұсынамыз. Сонымен қатар Режеп Тайып Ердоған Түркия терроризмге қарсы күресте Шанхай ынтымақтастық ұйымымен диалогты дамытуға мүдделі екенін баса айтты. Оның пікірінше, осындай терроризм актілерінің салдарынан миллиондаған адам босқынға айналды. Тек Түркияның өзінде 4 миллион босқын бар. Saygıdeğer devlet ve hükümet başkanları. Атажұртымыз Орталық Азия елдерімен әр салада орта пайда негізіндегі ынтымақтастықты дамытуға дайынбыз әрі мүдделіміз. Шанхай ынтымақтастық ұйымы Азия елдерімен диалог орнатуға өте ыңғайлы платформалардың бірі екенін атап өткім келеді. Сондай-ақ Ресей басшысы Владимир Путин Ресей бейбіт келісімнен ешқашан бас тартқан емес. Біз Шанхай ынтымақтастық ұйымы мүше мемлекеттерінің ақш саясаты салдарынан туындаған Украина дағдарысын шешуге бағытталған нақты ұсыныстар үшін разымыз деді. По мирному урегулированию украинского кризиса. Ресей бейбіт келісімнен ешқашан бас тартқан емес және қазір бейбіт келіссөздерді жалғастыруға дайын. Украина келіссөздерден бас тартты және оны Лондоннан, демек Вашингтоннан тікелей нұсқау бойынша көпшілік алдында жасады. Украина ресми өкілдері мұны ашық айтты. Бұл ретте Стамбул келісімі әлі де күн тәртібінде. Ол үшін Түркия президенті Ердоғанға алғыс айтам және ол бейбіт келісімді жалғастыруға негіз бола алады. Шанхай ынтымақтастығы ұйымы плюс кездесуінде сөз сөйлеген Түркіменстан халық мәслихатының төрағасы Гурбангулы Бердімұхамедов ұйым мүшелерін Ауғанстандағы инфрақұрылым жобаларына атсалысуға үндеді. Наша страна визит в лице Шанхай ынтымақтастық ұйымының мүдделі елдеріне Ауғанстан аумағындағы энергетикалық және коммуникациялық жобаларға қатысудың шарттарын қарастыруды ұсынамыз. Әңгіме Түркістан, Ауғанстан, Пәкістан, Үндістан газ құбыры мен Түркістан, Ауғанстан, Пәкістан электр желісі мен талшықты байланыс желісін тарту туралы болып отыр. Жиын соңында мемлекет басшысы Қазақстанның Шанхай ынтымақтастық ұйымы аясындағы және Шанхай ынтымақтастық ұйымы плюс форматындағы жан-жақты әрі өзара тиімді ынтымақтастыққа бейілді екенін мәлімдеді. Сондай-ақ серіктес елдердің барлық конструктивті ұсынысы ұйымның одан әрі қарқынды дамуына тың серпін беретініне сенім білдірді. Бекболат Сатуов, Алмас Шолубаев, Бауыржан Жолдыбайлин, Сараптаймыз.